Каспий теңизиндеги эң үлкен аралда 55 жаштагы ер адам турат. Пётр Лупенковту Казакстандык Робинзон Крузо деп айтууга болот. Кулалыга 1994 жылы ауа райын зерттеу максатында табан тирген метеоролог осы жердин тургунун айналган. Шалгайдагы өмүр туралы әріптесі Майнур Марат кызынын бейне материалында. Кулалы Каспий теңизиндеги итбалыктар аралына киретин 5 аралдын эң үлкени. Узундугу 35 чакырым болса, эни 5 километр. Жапонда жаткан аралда жалгыз отбасы турат. Ол метеоролог Пётр Лупенков пен онун жубайы. Данные передаются на компьютер. Направление, скорость ветра, влажность, давление, температура. И с компьютера мы уже данные снимаем и передаем. Пользуются только военные. Пётр Лупенковтың Каспийдегі теңізшілерге тегізер көмегі зор. Ол ауа райын зерттеумен айналысады. Маңғыстау метеорологиялық станциясының Құлалы аралындағы өкілі. Әр 3 сағат сайын су деңгейін толқынның биіктігі мен желдің жылдамдығын бақылап, орталыққа хабарлап отырады. Бұл теңізде жүрген кемелер мен балықшылардың қауіпсіздігі үшін аса қажет. Оның Құлалыны мекен еткеніне 27 жыл болыпты. Бастапқыда теңіздегі ауа райын зерттеу үшін уақытша келген екен. Содан тұрақтап қалған. Жизнь и работа это одно и то же. Қала маған мүлде ұнамайды. Бетон дүйлер тарғала сияқты. Осылай өмір сүрген жайлы. Ал мен үшін жұмыс пен өмір екеуі бір ұғым. Заман өзгерген қиын кездерде де осында қызмет еттім. Тіпті жұмысым үшін бір тиын ақалмаған кездерім де болды. Мамандығым сүйікті кәсібім мен өмірімнің мәні. Жапанда жалғыз тұратын мендей адамды көру үшін арнайы министрлікке де шақырды. Еңбегімді бағалап марапаттады. Мен өміріме ризамын. Пётр Лупенковтың жұбайы Айнашта метеоролог, бірақ ол қалаға жиі келіп тұрады екен. Ал аралда олар осы мекеменің екі бөлмелі ғимаратында өмір сүреді. Тұрмысқа қажетті заттарын өткен кеткен кемелермен тікұшақпен алдырады. Мұнда телефон мен ғаламтор атымен жоқ, тек спутниктік тарелка арқылы теледидар көреді. Ал қыздары қалада тұрады. Олар жазғытырып балаларын алып аралға табан тірейді екен. Пётр Лупенков үшін қаланың қымғуыт тіршілігінен аралдағы жанға жайлы тыныштық жүзесі артық. Өркенеттен алыс болса да зерппейді. Бос уақытын шекарашылармен қызықты өткізуге тырысады. Кейіпкеріміз шекара қызметінің техникалық бақылау бекетіндегі әскери қызметкерлерге де үнемі көмектесіп тұрады екен. Мәселен, бекеттегі мына су тұшыту құрылғысының жұмысын толықтай өзі басқарады. Раньше на острове Кулалы была большая проблема с питьевой водой. Бұрын Құлалыда ауыз су жоқ болатын. Тек қаладан тікұшақпен бөтелкеге канистрге құйып жеткізетін. Ауа райы қолайсыз болып қалған жағдайда сусыз отыратын кездерімізде болған. 2013 жылы Уральск заводта су тұшытатын осы қондырғыны орнатты. Содан бері теңіздің суын тұшытып ішіп отырмыз. Пётр Лупенков браконьерлермен күрес шараларына да белсенді араласады. Осы көмек үшін алған арнайы марапаттар мен медальдар да бар. Аралға жиі бас сұғатын әскери қызметкерлерді қонақ қып күтіп алып, шығарып салуда ол үшін дәстүрге айналған. Пётр Ивановичпен 10 жылдан астам болды таныс болып келе жатқанымызға. Бұл кісінің енді көмегі көп тиіп жатады бізге. Мысалы үшін бұл кісіден біз көбінесе не сұраймыз? Көбінесе ауа райы қандай болады, ауа райын бізге көбінесе айтып беріп отырады. Және де мына тұщы су жағына көмектесіп тұрады. Біз тығыз қарым-қатынастамыз. Қызметіміз бәрі бір жерден тоқысады деп айтуға да болады. Пётр Лупенков қалаға жылына бір ақ рет барады екен. Алайда шаһардың тіршілігіне бой үйрете алмай аралға қайтып келетін көрінеді. Бала кезінен табиғатқа жақын болған соң жаны еркіндік түседі. Таза ауамен табиғат құшағында жүріп, өзін осы аралдың қожайындай сезінеді екен. Тіпті бүкіл ғұмырымды Құлалыда өткізсем арманым жоқ дейді ол. Айнұр Маратқызы, Бауыржан Ниязқұл, жаңалықтар.